Ақмола облысы 23 қарашадан бері қауіптің қызыл аймағына енген өңірлер қатарында. Соңғы тәулікте 60 адамның ауруға шалдыққаны белгілі болды. Яғни індеттің таралуы бәсеңдеген. Егер Көкшетау қаласын жеке қарастырсақ, қарашаның басында күніне 70-ке жоқ адам ауырса, қазір күн сайын облыс орталығында 35-32 адамнан вирус анықталуда. Нашли в жёлтую зону, тоже хорошо. Қазір облыс орталығындағы жағдай едәуір түзеліп, вирустың таралуы шамамен 50%-ке төмендеді. Бірақ карантин шараларын жеңілдетуге әлі де ерте. Көп жағдайда тұрғындар жеке қауіпсіздік шараларын сақтамай жатады. Бұл індеттің қайта өршуіне әкеліп соғуы мүмкін. Әсіресе алдағы апталарда демалыс күндері келе жатқанын ескерсек, қауіп арта түседі. Облыстың санитарлық бас дәрігері Айнагүл Мусина оң нәтиже бір апта бойы сақталса, карантин шараларын жеңілдету жайлы ұсыныс жасалатын мәлімдеді. Мұндай шешімді қабылдау мүмкіндігін қарастыру коронавирус инфекциясының таралуына жол бермеу жөніндегі ведомствоаралық комиссияның құзыретінде. Это нас и пугает, то что мы перешли в жёлтую зону. Біз мынадан қауіптенеміз. Тұрғындар сарайымаққа өттік деп жаппай сақтық шараларын ұмыт қалдыруы мүмкін. Салдарынан індет қайта өршуі ықтимал. Мұны болдырмас үшін көпшілігі шараларды өткізбеуге барынша қоғамдық орындарға бармауға міндеттіміз. Аурудың алғашқы белгілері орын алса, жедел көмек бригадасын үйге шақыру қажет. Емханаларға бармаңыздар. Әлі де эпидемиологиялық жағдай алаңдатарлық. Облыс аумағында вирустың репродуктивтілік көрсеткіші бірден төмендеген. Бұған дейін бұл көрсеткіш 1/127 болса, қазір 0/195-ке тең. Алайда асығыс байлам жасауға болмайды. Мамандар өңір тұрғындарын карантин талаптарын қатаң ұстануға шақырады. Ауғанбек Манарбекұлы, Василий Бережников, Алмас Садуақасов, Көкші ақпарат.